Карантин талаптарына кәсіпкерлер де бағынбай отыр. Мейрамханалардың иелері тіпті тексеруге келген мониторингтік топты ішке кіргізбей түрлі айлаға көшеді. Бұлай кете берсе елдегі ахуал қиындайды деп ескертеді мамандар. Той, банкет, юбилей өткізуге болмайды. Сондықтан сізден сұрайтымыз қазір орныңыздан тұрып. Осы объекттен шығуын сұраймыз. Батыс Қазақстан облысында той тойлайтындар азайды, бірақ түпкілікті тоқтамай тұр. Мәселен, Орал қаласында осы демалыста 6 той анықталды. Өткен аптада бұдан 2 есе көп болатын. Балам үйленіп отыр, үйленіп той енді. Неше адам шақырдың? 50 адам шақырдым. Жасыратын жоқ, 50 адам шақырдым. Індет кезінде жүздеген адамның өмірін қатерге тіккен мейрамхана иесі мен той иелері жауапкершіліктен құтыла алмайды. Ал Көкшетауда мейрамханалардың бірінде той болып жатыр деген ақпарат түскен. Бақылау тобы дереу жеткенімен жабық қақпадан әрі өте алмады. Мамандар түнге дейін күтіп, ақыр соңында той тарқаған соң мейрамхана аумағынан шығып жатқан көліктерді ұстады. Карантин талабын бұзғандарға қатысты хаттама толтырылды. Вы несете ответственность. Молодые люди, можно подождите? Не надо сейчас, подождите. Мы будем, будет наложен ваш штраф. Ақтауда да кәсіпкерлер карантин тәртібіне бағынар емес. Сенбі күні мониторинг топ жасырын жұмыс істеп тұрған 3 дәмхананы анықтап, жұртты таратып жіберді. Қостанай облысында мейрамханаларға тексеріс күшейген соң жұрт коттедждерде той өткізуге көшкен. Мұндай отбасылық мерекелерді ұйымдастырған тұрғындарға әкімшілік шара қолданылады. Сондай-ақ мамандар белгіленген уақыттан артық жұмыс істеген бірнеше дәмхананың жұмысын тоқтатты. Өңірлердегі тілшілердің көмегімен Аягөз Оралбайқызы, Дзелбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.